Үш тілді жетік менгергендердің сайысы. Бүгін қаламызда тілдерін облыстық байқауы бастау алды. 20-ға жуық полиглоттың бәсекесі жайында толығырақ тілшілер қатады. Мүлдір Мұсаханова бүгінде 101-ші мектеп лицейінде бастауыш сынып мұғалімі болып қызмет етеді. Еңбек жолын биыл ғана бастаған жас маман орыс тілінде еркін сөйлейді. Ағылшын тілінде жетік меңгерген. Шет тілдерде шетелге саяхатқа шықсам деген арманын жүзеге асыру үшін үйреніпті. Бүгінгі бәсекеге де біліктілігін сынап өзгелермен күш сынасып көрмек үшін қатысып отыр. Мен жалпы ағылшын тілінде 3 жыл оқып білім алдым. Осы жылы мектепке жұмысқа тұрып, бастауыш сынып мұғалімімін. 1 жыл болды жұмыс істеп жүргеніме. Ағылшын тілі жалпы меніңше керек. Мен негізі өз басым ағылшын тіліне шетелдерге сапар шегу үшін көп көмек тиеді деген мақсатпен үйренген болатынмын. Бұндай конкурстарға мен бірінші рет қатысып тұрмын. Мен ойлаған жоқпын бұндай үлкен шара болады деп. Жалпы 2012 жылдан бері дәстүрлі түрде өткізіліп келе жатқан тілдерін жарысы Жезқазған, Приозер, Саран, Теміртау қалаларынан, Абай, Нұра, Шет аудандарынан және де Евней Бөкетов атынан Қарағанды мемлекеттік университетінен сонымен қатар облысымыздағы басқа да жоғары оқу орындарының студенттері сонымен қатар мемлекеттік құрылымдардан 18-22 жас аралығындағы барлығы 20-ға жуық үміткер қатысуда. Облыстық тілдер басқармасы бұл үш тілділік бойынша байқауды бірнеше жылдан бері өткізіп келе жатыр. Жалпы жылдан жылға қарай, жылдан жыл өткен сайын осы байқауға қатысушылардың қарым қабілеті өсіп келе жатыр деуге болады. Өткен жылдары тек мектеп оқушылары көбіне қатысатын болса, қазір көбі студенттер және байқағанымыздай бүгінгі байқауға да 20-дан астам жастар қатысты. Еліміздегі үш тілділік бойынша талапқа сай өздерінің ойларын жеткізу үш тілде ең бірінші талап қой. Сондықтан олардың қалай десем болады, әрине арасында бар, бір тілге жетік болса, екінші тілге шорқақ, үшінші тілді тіпті нашар ғана білетін болуы мүмкін, бірақ ішінде өте сайрап тұрған ойын жеткізе білетін, жаңағы ағылшынша жазатын, қазақша да жазатын, орысша да жазатын балалар көп. Үміткерлердің қазақ, ағылшын, орыс тілдерінде берілген тақырыптардың мазмұнын ашу, үш тілде сауатты сөйлеу және мәтіндерді аудару кезінде орфоэпиялық сауаттылығының сапалық деңгейі бойынша білімдер ескеріледі. Сонымен қатар эссе жазып, қазтест жүйесіне негізделген сұрақтарға жауап қатулары міндеттелген. Жарыс жеңімпаздары алғыс хаттармен және ақшалай сыйлықтармен марапатталмақ. Аян Алматұлы, Ержан Алипов, Наталья Зайцев, 5-ші арна.